Спорт сүйер қауымға жағымды жаңалық. Жерлес дзюдошы Назгүл Маратова Ашық Европа Кубогында 3-ші орынды еленді. Айта кетейік, дүбірлі дода мамырдың 13 мен 14 күндер аралығында Ресейдің Орынбор қаласында өткен болатын. Байрақты бәсекеде әлемнің 15 мемлекетінен келген 300-ден аса спортшы бақ сынасты. 78 келі салмақта белдескен жерлесіміз алғашқы кездесуінде татами иесі Мария Зольниковаға есе жіберіп алды. Дегенмен бұған қарамастан палуанымыз жарысты әрі қарай жалғастырды. Ол қола медаль үшін күресте Ресей мен Канада елдерінің бұрымдыларын тізе бүктіріп жеңіс тұғырының 3-ші сатысынан көтерілді. Жалпы Ашық Европа Кубогында ел намысын қорғаған дзюдошылар бір қола бір алтын алқа иеленді. Осылайша Қазақстан құрамасы медальдар саны бойынша 3-ші орынға табан тіреді.